Үйі бардың күйі бар. Алакөлдік 40 отбасы жаңа баспанаға қоныстанды. Шаңырақ алып шаттанғандардың дені көпбалалы отбастары. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен жетімдер. Жаңа пәтердің жалтыраған жаңа кілттерін тұрғындарға аудан әкімі Алмас Абдинов табыстады. Үшінші пәтер Едесова Лағыл ханымға беріледі. Жаңа қоныс қос үй, 40 жанұя көрші болды. Көбісі көп жанды отбастары, ересегі балашағасы бар. 200-ге тарта тұрғын бір-бірімен танысып қауышып мәз-мәйрам. Жүректері дүкілдеп, жүздері бал-бұл жанып, аудан әкімінің қолынан кілтті қағып әкетіп жатыр. Уыстарына қысып-қысып қояды. Оңай ма? Көп жыл кезекте тұрып, әрең жетті. Бірі Тұрдыгүл Сыдықова, 7 жыл күткен босағасы. 7 жыл болды мен тұрғалы. 2016-тан бері тұрамын. Алла мне бұйырып осы баспананы алып атырым. Іші кең, өте жарық. Осыны Алакөл ауданының әкімдігіне өте үлкен алғысымды айтамын. Рахмет көп-көп. Осындай жайлы бізге пәтер сыйлап атқандарына рахмет. Барша қоныс құтты болсын, барлықтарын рахмет айтамын. Игі іске нұрлы жол бағдарламасы сеп, құрылыс құны 610 миллион теңге. Қаржы облыстық бюджеттен бөлініпті. Үйлер жалдамалы негізде берілді. Сатып алу құқығынсыз. Төлем пұлы қол жетімді, әр шаршы метріне 100 теңге дейді әкімдіктегілер. Осы Алакөл ауданының тұрғындарына құтты болсын деп айтқым келеді. Енді бұл үй 2022 жылы 6 айда басталған. 435 миллион ақша бөлінген. Өте қысқа мерзімде бұл үй аяқталды. Сонтан енді жаңағы осы жердің тұрғындарына бәрі жақсылық тілеймін. Алакөл дамуы қарқынды, халық үшін қалаулы аймақ. Демографиялық өсім де жоғары. Көшіп кететіндер жоқтың қасы. Бүгінгі ауданда 10 санат бойынша 1,5 мың адам үй кезегінде тұр. Аудан билігі әлеуеті әлжуаз отбастарын баспанамен қамту ісінде мемлекеттік бағдарламаларды барынша пайдаланып жатыр. Бұл көп қоныстойлардың бастамасы ғана. Құндыз Нұрмұхамбетова, Гүлжанат Мақұлжанова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.